Қазақстан бұл сыйластық пен ынтымақтың мекені. Қазақстан бұл экономикалық және саяси қауіпсіз мемлекет. Қазақстан бұл тұрақтылық пен бейбітшілік мекені. Қазақстан бұл шаттық пен құт, береке. Қазақстан бұл демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет. Қазақстан бұл сенім мен болашақ. Қазақстан бұл ғылыми, мәдени өрісі кең ұрпақ. Қазақстан бұл достықтың отаны. Қазақстан бұл мәдениеті мен рухының қаймағы бұзылмаған мемлекет. Қазақстан бұл салауатты саналы, білімді, ақыл парасатты ұлттардың отаны. Қазақстан бұл бақытты адамдардың мекені.